Жеңше, Ау. мен қолымда жазуды тапсаңыз, жасырылған. Мына карточканы беремін, карточканың ішіндегі ақшаның бәрі сіздікі. Үй? Жоқ, ондай емес. Машина? Жоқ, ондай емес. Оған вообще қатысы жоқ. Адамның аты. А, адамның аты ма? А, Жанна? Жоқ. Ерасыл? Жоқ. Ол постоянно сіздің қасыңызда жүретін адам. Постоянно қасымда жүретін. Ағаң ба? Өмірсерік? Жоқ. А? Ағам емес. Ойлансаңызшы. Жақсы көретін қайныңыз. А, құдай, сен ба? Айналайын қарағым оу, қара қасың қос иықтап оралған.